орын алып жатқан соңғы ахуалға байланысты Италияның ұлттық банкі номиналы 2 евролық ақшаға медицина қызметкерлердің бейнесін салып шығаруды ұйғарды. Оның үстіне Еуропа елдері арасында коронавирустық індеттің эпид ошағына айналған мемлекет әлем дәрігерлеріне деген құрметті көрсеткісі келді. Бетперде таққан 2 дәрігер мен итальянша рахмет сөзі бейнеленген ақша биылғы жылдың мамыр айында қолданысқа берілмек. Тиынның 3 миллион данасы шығарылады. Әлемнің ең биік шыңы қоқыс аймағына айналғалы қашан. Енді Эверест шыңынан әкелінген қоқыс қалдықтары Непал галереясында құдды бір жәдігер ретінде қойылып, жартысы қайта өңдеуге жіберіледі. Әдетте туристер, гид қызметкерлер мен жергілікті халық тау бөктерінде пластикалық бөтелке, түнеу шатырлары мен өзге жеке заттарын тастап жатады. Осайша 4000 шаршы метр биіктікте тұрғызылатын мұражай экологиялық мәселелерді насихаттауға септігін тигізеді. Жыл сайын Эверест шыңын бағындыруға 50 мыңдай турист келеді. Енді жаңа ереже бойынша шыңға шыққан әрбір альпинист таудан кемінде бір келдей қоқысты ала келу керек. Dragon Fruit жемісінің атауы ресми түрде өзгертілді. Үндістанның Гуджарат штаты оған Камалам деген жаңа атау берді. Жергілікті билік туристер жемістің ескі атауын Қытай тіліне ұқсатады дейді. Бұл өз кезегінде Қытай мен Үндістанның шекаралас жатқан жерлерінде әскери қақтығыстардың әсерінен орын алып жатыр. Бұл аймақта тіпті тауар импорты тоқтатылды. Жалпы қазіргі таңда 2000-нан астам шаруа 200 гектар жерде камалам жемісін өсірумен айналысады. Билік басындағылар мұндай қадам жеміс өндірісін ілгерілетуге септігін тигізетініне сенімді.